9-шы сыныпта бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы ұлтаралық қақтығыстар, себебі мен салдары. Бүгінгі сабақтың тақырыбына сай оқу мақсаты мәтінде көтерілген мәселеге оқырманның қарым-қатынасын анықтауға арналған талқылау сұрақтарын құрастыру, қоғамдық саяси, ғылыми, коммуникативтік жағдаятқа сай тиісті сөздер мен фразаларды таңдау, орта көлемді монолог дайындау. Оқу мақсатына сай бағалау критерийі жасалынды. Мәтінде көтерілген мәселені анықтайды, талқылау сұрақтарын құрастырады, қоғамдық саяси, ғылыми, коммуникативтік жағдаятқа сай тиісті сөздер мен фразаларды таңдайды, орта көлемді монолог дайындайды. Сабағымыздың мәтініне кіріспес бұрын балалар берілген бейнежазбаға назар аударайық. Берілген бейнежазбада қандай іс-әрекеттер көріп тұрсыздар? Екі дос арасында қандай келіспеушіліктер, түсініспеушіліктер туындауда? Берілген бейнежазба бойынша қандай іс-әрекет көріп тұрғандарыңызды дәптерлеріңізге түсіріп жазып отырыңыздар. Осы бейнежазбаға сай мәтінді оқымастан бұрын сұрақтарға жауап берейік. Достарымен көбінесе қандай мәселе жөнінде келісе алмай қаласыңдар? Достарының арасындағы түсініспеушіліктің соңы қалай аяқталады? Достар арасындағы түсініспеушілікті жойып, араздықты болдырмаудың қандай жолдары бар? Қане оқушылар, осы берілген 3 сұраққа жауап берейік. Әрқайсымыз өз жауабымызды дәптерімізге жазып отырамыз. Ал енді сұрақтарға жауап жазып болсақ, бүгінгі сабағымыздың тақырыбына назар аударайық. Ұлтаралық қақтығыстар, себебі мен салдары. Қазіргі заманда ұлтаралық қақтығыстар түрлі ұлттардың, этникалық топтардың арасында тәуелсіздікке, саяси билікке ұмтылу, жер дауына, діни негізде, этникалық кемсітушілікке, тағы басқа себептерге байланысты туады. Қазіргі заманда ұлтаралық қақтығыстар қай елдерде көбінесе көрініс табады? Егер ғаламтордан, теледидардан осындай ұлтаралық қақтығыстар бойынша қай елдерде көрініс тауып жатыр? Кім біледі? Сол бойынша өздеріңіз білетін мәліметті жинақтаймыз. Балалар, бейнежазбамен танысып болсақ, оқылым тапсырмасы. Яғни 169-шы бетте оқулықтың ұлтаралық қақтығыс қалыптасқан жағдай тақырыбында мәтін берілген. Осы мәтінді оқып, ондағы көтерілген мәселеге оқырманның қарым-қатынасын анықтауға арналған талқылау сұрақтарын құрастырыңдар. Алдымен мәтінмен танысамыз. Мәтінде қандай мәселе көтерілген? Көтерілген мәселені анықтаймыз. Және оқырманның сол көтерілген мәселеге қарым-қатынасын анықтауға арналған 5 талқылау сұрақтарын құрастырамыз. Егер оқушылар 5 талқылау тапсырмасын, сұрақтарын құрастырып болсақ, келесі тапсырмаға көшейік. Келесі тапсырма оқулықтың 170-ші бетінде берілген 3-ші тапсырма. Мұнда оқылым мәтініндегі ақпараттарды пайдаланып, әлемдегі қақтығыстардың себептері мен салдарлары туралы сызбаға түсіріңдер. Яғни алдыңғы беттегі мәтінде, оқылым мәтінінде әлемдегі қандай қақтығыстар болғаны туралы берілген мәлімет. Сол қақтығыстарды жазамыз сызбаға. Келесі 2-ші сызбаның себебі дегенге, сол қақтығыстардың қандай себептері, қақтығыстардың шығу себептері және салдарлары. Осы бойынша берілген сызбаны толтырамыз. Егер берілген сызбаны толтырып болсақ,
екінші сол тапсырма бойынша екінші тапсырманы орындаймыз. Мұнда қоғамдық саяси, коммуникативтік жағдаятқа сай тиісті сөздер мен фразаларды таңдап, орта көлемді монолог дайындаңдар. Яғни балдар, біз монолог дайындау үшін төмендегі нұсқаулықты басшылыққа аламыз. Бірінші, монолог мәтіні көпшілікке қарата немесе өзіне арнап айтқан сөз, толғаныс немесе өсиет уағыз болуы керек. Екінші, монологтың белсенді болуы, яғни тыңдаушыларды өзіңнің ойыңа етене араластыруға бағыттау керек. Ең алдымен біз қоғамдық саяси коммуникативтік жағдаятқа сай тиісті сөздер мен фразаларды таңдап аламыз. Қандай фразалар таңдап алуға болады? Көбінесе біз монолог дайындау үшін берілген нұсқаулықты басшылыққа ала отырып, монолог дайындауда ұранды сөздерді, өсиет уағыз түрінде айтылатын сөздерді, фразалық тіркестерді таңдап алуымыз керек. Бұл тапсырманы орындау барысында дескриптор оқылым мәтініндегі ақпараттарды, әлемдегі қақтығыстардың себептері мен салдарларын анықтайды, қоғамдық саяси коммуникативтік жағдаятқа сай тиісті сөздер мен фразаларды таңдайды, орта көлемді монолог дайындайды. Монологты дайындап өткіземіз. Бүгінгі сабағымыздағы кері байланыс: үш үйренген нәрсе: не оңай болды, не қиын болды, тағы да не нәрсе туралы білгіңіз келетіні жайлы әңгімелеңіз. Үйге тапсырма оқулықтың 171 бетіндегі 2 тапсырма берілген, соның 6 тапсырманың бірін орындаймыз. Өз ойларыңды дәлелдеп, ұлтаралық қақтығыстар болмас еді тақырыбында аргументативті эссе жазып келеміз. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Сау саламатта болыңыздар.